Елордада 500-ден астам тұрғын жылдап күткен үйлеріне қол жеткізе алмай жүр. Құрылыс компаниясына толық төлем жасаған үлескерлер баспаналарын 3 жыл бойы сарыла тосқан. Әне міне деп сан соқтырған мердігер пәтер кілттерін бұйылда тапыстамайтын сыңайлы. Себебі 9 қабатты тұрғын үйді салу жұмыстары әлі бел ортасына да жетпеген. Бұл тұрғындардың обастағы арманы басқа жет. Осылай ашық митинг өткізіп, өздеріне тиесілі баспаналарын ала алмай зар жылаймыз деп ойламағанда. Енді миллиондап құйған ақшалары ауаға кеткендей күйге шығып отыр. Үлескерлердің дені қазір өз үйі өлең төсегінде емес, өзгенің босағасында пәтер жалдап сабылып жүр. Біз барлығымыз 100% оплата жасадық. Сол да үйді салмайды. Бір өзі миллиардтап кетіп қалды ғой жиналған ақша. Енді, я 2002 жылы береміз деді, салынат деді. Одан алдында жиналған ақша, қыс демей, жаз демей, күз демей барамыз. Басына қараймыз, бір строитель жүрмейді. Здесь многие жители. Үш жылдан бері осылай жүрміз. Біздің қатарымызда көп балалы, жалғыз басты аналар мен зейнеткерлер бар. Бәрі қаланың әр бұрышында пәтер жалдап тұрып жатыр. Ол да бізге үлкен шығын. Үйге деп жинаған бар ақшамызды бербедік. Енді міне үйде ақшада жоқ жүрміз. Жоспар бойынша баспаналар 2022 жылы берілуі керек болған. Мердігердің уәдесіне имандай сенген қараша басында бір жыл күтіпті. Кейін сансылтаудан шаршаған үлескерлер жан жаққа шыға бастаған. Шағымын айтып шырылдап барған халықтың көзін әкімдіктегілер ашады. Сөйтсе жаңағы компанияның көпқабатты тұрғын үй тұрғызбақ түгілі шеге қағуға да рұқсаты жоқ екен. Алданған азаматтар енді адвокат жалдап істі құзырлы органдарға дейін жеткізбекші. Компанияда рұқсаттама жоқ. Ақшаны ЖСК Оазис жинаған. ЖСК-да жерге қатысты ешқандай құжаттар жоқ. Енді құрылыс компаниясының құжаттары заңға сәйкес емес. Өйткені жер отвод тек қана проектные работы жасауға, жобалау жұмыстарына берілген. Бірақ құрылыс салуға құжаттары жоқ. Және азаматтардың үлескерлердің ақшасын жинауға да құжаттары несі рұқсаттамасы жоқ. Үйден үмітті үлескерлердің мәселесінен әкімдіктегілер де хабардары болып шықты. Атышулы алаяқ компаниямен бірлесіп күресіп келеміз деп сендерді ондағылар. Әкімдік өкілінің ақпарынша, жоспардағы үйді толық аяқтау үшін тағы 2 миллиард теңге қажет екен. Заңсыз басталған баспаналардың құрылысына қатысты техникалық аудит жүргізіліпті. Қорытындысы әділет министрлігінде әлі шықпаған көрінеді. Заңсыз құрылысқа байланысты құрылыс салушы және мердігерге шара қолданылған болатын. Және оларда да заңсыз ақша жинаған үшін айыпталған болатын. Бірақ барлық құрылыс салушылар сияқты олар тек айыппұл төледі. Басқа қатаң санкциялар жоқ бүгінгі таңда. Бүгінде мұндай нысандардың көбеюіне байланысты үкімет санкцияларды қатайтатын және өзгерістер енгізу мәселесін қарастыруда. Тұрғындардың алды мердігер компанияға 8, ең көбі 50 миллионға дейін жинап берген. Жылдап күткен жылы пәтерлері жоқ болған соң, ақыры құзырлы органдарға жүгінуге тура келіпті. Әзірше олардан ешқандай үміт жоқ, тек күту ғана. Қамшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.